Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бір жаңалықтармен мен Ануар карбозов таныстырамын хабарымызды құнды қағаздар нарығынан бастасақ каси индексі апта басын төмендеуден бастады сауда сессиясы барысында индекс мөлшері 0 бүтін жүзден алпыс пайызға дейін төмендеп екі ден үш жүзден 6 пунктке теңесті бүгін нақтырақ айтатын болсақ центр кредит банк акциялары жеті бүтін жүзден алпыс бір пайызға төмендеп екі жүз жетпіс теңгеге тең түсті өткен аптада банк акциялары бірден отыз жеті пайызға дейін артқан болатын алайда бүгін басқа мәселе бүгін қаржы орталығы кассе қор биржасында өзінің он жылдық облигацияларын сатылымға шығарды табыстылығы он бір бүтін пайыз болатын құнды қағаздар бойынша кіріс төрт миллиард үш жүз миллион теңге центр кредит банк биржаға тек 44 пайз облигацияларын ғана шығарды қазминерал және халық банк құнды қағаздары екі және бір бүтін пайызға төмендеді ал kcl компаниясының акциялары бүгін 1,174 қымбаттап 1688 тенге 9 тең тен болды айта кеткен жөн монополияға қарсы комитет Қазақ Телекомның kиcl акцияларының жетпіс бес пайызын сатып алу туралы мәселесін әлі күнге дейін қарастыруда қаржы нарығының табыстылығы да төмендеді репо сегментіндегі операциялар көрсеткіші өзгеріссіз сегіз бүтін жүзден жетпіс пайыз шамасында қалды ал валюта айырбас бөлігіндегі көрсеткіш екі базистік пунктке дейін ұлғайып сегіз бүтін жүзден жетпіс пайызды құрады Ұлттық банк апталық ноталарын биржадан тыс аукционда 276 миллиард теңгеге саудалады. Олардың табыстылығы 8 бүтін жүзден 84 пайыз шамасында. Валюта нарығына келетін болса, Америка валютасы, яғни доллардың орташа бағамы 0 бүтін жүзден 71 теңгеге артып, 322 теңге 33 тейінді құрады. Сауда көлемі 18 пайызға дейін төмендеп кетті. Нәтижесінде 100 миллион долларды құрады мұнай бағасының өзгеруіне қарамастан теңге доллар жұбы бір қалыпта келеді ал өзге елдер валютасы айтарлықтай әлсіреген мұнай бағасының арзандауына ақшта өндірілген мұнай көлемі әсер етті мұнда соңғы елу жылда алғаш рет тәулігіне 10 миллион баррельден артық шикізат өндірілді қазір мұнда мұнай өндіретін құрылғылар саны алтауға артып жеті жүз жетті ресей валютасы рубль бағамы үш тиынға арзандап 5 тиынге 70 тиынға тең болды сауда мөлшері 52 миллион рубль ал евро және мен касе қор биржасында бүгін сауда жүргізілген жоқ Бүгінгі айтарымыз осы атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар